Бәрін сәлем! 150 күнім бүгін бірінші күні, яғни арықтау жолындағы менің 150 күнім. Осы уақытқа дейін мен арықтауды 6 ай кейінге қалдырдым. Енді 6 ай қалды ма деген кезде мен ровно бастауым керек. Бүгіннен қалмай бастасам, бүгін 3 август, поэтому 3 августтан 31 декабрьге дейін қарайтын болсақ, ровно 150 күн. Сол күнім бүгін бірінші күні. Бұл вдохновение маған қайдан келді? Елдос деген жігіт, яғни бүгін мен онымен кездестім, Елдоспен. Елдостың блогын қараған кезде «100 күн спортпен айналысу» деген блогты көрдім. Сол 100 күннің ішінен мен үлкен бір вдохновение алдым. Елдостың дисциплинасы қаншалықты мықты екенін көріп, мен де өзім бұрын 90 күн бойы видео салған есіме түсіп кетті. Неліктен 150 күн жасап көрмеске деген ой келді. Бірақ осыда мен толықтай осындай сөйлейтін видео жасайтын боламын. Осы уақытқа дейін мен часто практиковал именно бегті және де велик айдауды. Великті мен 18 бен 20 километр аралығында күнделікті теуіп оттым және де қазіргі таңда мен жүгіруді қолға алдым. Сири, сколько дней осталось до Нового года? Еще 151 день. Для того, чтобы Бірақ если не болса.